As yourself! As yourself! As yourself! Ой, Вай! As yourself! Вот она что! Вот она что! Не болды, Саган! Не болды! Балағайда! Дамирда! Урлак кетті! Урлак кеткені қалай! Ой, Вай, урлак кеткені не? Тезірек! Даниярмен хабарлас! Хабарлас! Ой, Вай! Ойбай, ойбай, не деп тұрсын, ойбай, не деп тұрсын. Япа. Дамир! Дамирді! Ұрлап кетіпті! Қалайша? Я хазыр барам. Кім? Кім істей мүмкін? Кім? Енді айттік, не болды? Не болды, әке? Не болды? Дамир екеуміз көлге барғамыз. Көлден қайтып келе жатқанда алдымыздан бір қара көлік тоқтады. Қандай көлік? Білмеймін. Қара бір көрмедім. Ішінен екі жігіт шықты да мені соққыға жықты. Сосын мен есімнен таңып қалдым. Көзімді ашсам, Дамир жан жоқ. Балам, Непелеге тап болдық. Әке, сіздер анам екеніңіз басқа жерге бара тұрсаңыздар жақсы болар еді. Қалада бір кісілермен ерегесіп қалған болатынмын. Әйелімнің өліміне солар кінәлі. Сіздерге мұнда қалуға болмайды. Не айтып тұрсың, балам? Қысқасы жол апатын біреулер ұйымдастырған. Мен оны білем. Сонда қайда бармақпыз? Мен сіздерге бір нәрсе болып қалмады қорқамын. Дания, сен бар ғой. Мұна бізге алаңдама. Қазіргі көкейкесті мақсат Дамирді іздеп табу. Бар балам, бар тез. Сақ бол, бірақ сақ бол. Абай бол, балам. Құлыным. Сәлеметсіз бе? Екі құтын бере салыш. Екі кіштер. Дұрыс қой, жақсы. Маған тезірек тергеуші Бекболаты керек еді. Кім келді дейді? Дәрігер төшіп келді деңіз. Тездетіңізші өтінем. Әсет Кәрімұлы, сізге дәрігер өте келіп тұр. Жақсы. Біле беріңіз, кәмет емес? Білеме. Әсет Кәрімұлы, ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Менің балам ұрлап кетті. Отырыңыз. Ал енді басынан бастап айта беріңіз. Кеше прокуратураның алдына тастап кеткен жігіт қылмыстық топтың мүшесі. Олар біздің орталықта елімізде тыйым салған дәрілерді сатып жүрген. Пайдасыз түкке тұрмайтын дәрілерді қомақты ақшаға сатып жүрген. Біз оларға қарсылық білдіріп кеше ғана қоймаларының күл талқанын шығарып кеткен болатынбыз. Сөйтсем әлгі қойманың бастығы Әсел деген әйел. Орталыққа келіп менің балзымнан 150 мың доллар талап еткен. Бәрін орнына қоясыңдар, қарызды өтейсіңдер деген. Және қорқытып кеткен. Сосын бір адамымызды кепілдікке ұстап отырған. Орталықты шулатпайық деп полицияға хабарламаған болатынбыз. Бір кісілердің көмегімен адамымызды құтқарып алған болатынбыз. Сөйтсек әйелінің қайтыс болуына себепкер болған осы кісілер екен. Мен мұны жақында ғана анықтадым.
Содан жалғастырыңыз. Полициядағылар ешқандай әлік жоқ дейді. Бірақ осының бәріне кінәлі осылар екенін білем. Әйелімді өлтірген осылар. Кеше сол оқиғаға қатысушылардың біреуін тауып, бәрін мойындатқан болатынмын. Иә. Оны алып кетіп тастаған сіз екенсіз ғой. Иә, мен. Әселді қамаған соң осының бәрі аяқталады деп ойлағанмын. Бүгін міне қараңызшы, ұлымды ұрлап кетті. Әсет Кәрімұлы, өтінемін сізден. Ұлымды табуға көмектесіңізші. Данияр, сіздің отбасыңызға байланысты біраз жайттар маған енді түсінікті бола бастаған сияқты. Сіз Тұрсын деген кісіні білуші ме едіңіз? Иә, білемін. Мен ол кісінің әйеліне ота жасаған болатынмын. Әйелі ота үстінде қайтыс болды. Тамырын ауыстырған соң жүрегі қайта іске қосылмады. Бірақ бұл оқиғаға менің қатысым жоқ. Есіңізде ме, тергеуді жүргізген сіз болатынсыз? Иә, есімде. Бәрі түсінікті. Сіздің отбасыңызда кейбір келеңсіз жағдайлардың басында сол Тұрсын тұрған сияқты. Сізді жазалау үшін кезінде біраз құжаттарды қолдан жасауға мәжбүр еткен. Әйеліңіздің де жол апатынан қаза табуына соның қатысы болуы әбден мүмкін. Сонда қалай? Бұл оқиғаға Әселдің кінәсі жоқ дегіңіз келіп тұр ма? Данияр, біз бірінші Тұрсын мен Әселдің арасында байланыс бар ма жоқ па соны анықтап дәлелдеуіміз керек. Әсет Кәрімұлы, өтінемін сізден. Әселмен бетпе-бет жолғанша сөйлестіріңізші, мен өтінемін. Олым қайда? Балам қайда менің? Не? Жауап бересің бе, жауап па? Ол ұрлап кеткен сенің адамдарың. Мен оны білем. Иә, егер де бір сағаттың ішінде мен олымды әкелмейтін болсаң, мен өз-өзіме жауап бермеймін, түсінікті ме? Түсінікті ме дейді саға? Мен сіздің не айтып тұрғаныңызды түсінбеймін. Данияр. Әсел Оразқызы. Жағдай былай. Сізді мұнда қамауға алғаннан кейін бұл кісінің баласы ұрланған. Оның істеген сіздің адамдарыңыз екенінде толық негіз бар. Мен бұл сұрағыңызға жауап бермеймін. Адвокатыма сөйлесіңіз. Бір-екі сағаттан кейін бұл жерден шығуым керек. Сотта естеріміз. Сіз мен дұрыс түсінбедіңіз. Біріншіден, сізді ешкім құтқарып алғысы келмейді. Екіншіден, адвокатыңыз саусағын ұшында көтерген жоқ. Ал үшіншіден, мына жақтастарыңыз сізді баяғыда ұмытқан. Сондықтан баланы табуға көмектесіңіз. Жарай ма? Әсел, көмектесіңізші маған. Өтінемін. Менің балам ауырады. Аутизмге шалдыққан. Мен үнемі жанында болуым керек, түсінесіз? Әйтпесе ол өліп кетуі мүмкін. Мен шынымен де сіздің ұлыңыздың қайда екенін білмеймін. Солай ма? Бітті. Бітті. Үш минуттан соң сіз өлесіз. Жүрегіңіз тоқтайды, тынысыңыз тарылады. Сіз не ектіңіз оған? Маған енді бәрібір. Не істесеңіз, оны істеңіз. Тұтқындайсыз ба, тұтқындаңыз. Мінекей. Бұл қылмыс қой. Бұл кісі өлтіру ғой. Иә. Сіз маған жауап берсеңіз, мен сізді құтқарамын. Мына уды қайтаратын дәрі. Бері алып келіңіз. Бермеймін. Бері әкеліңіз. Әуелі жауап берсін. Жауап бер. Сізге не керек? Бересіз бе, жоқ па? А? Жауап бересіз бе? Иә. Иә.
шынымды айтам. Сіздің әйеліңіздің өліміне мен ешқандай қатысым жоқ. Шыныңызды айтыңыз. Шыным. Ол Тұрсынның ісі. Сізден кек алу үшін солай жасады. Ал ұлыңыздың қайда екенін мен білмеймін. Сенің ісің маған. Тұрсынды іздеңіздер. Бәрін білетін сол. Данияр, жүріңіз. Балаңызды іздейік. Мен сізге сенем. Әкімшілікке кеттім. Бүгінгі кездесудің бәрін кейінге шегер. Қорқпа, қорқпа, мен саған ештең істемейм. Тек әкең бірдеңе білдірмесе болды. Сен ұйықта, демал. Жақсы бала. Сізді осындай деп ойламаппын, Данияр Әлімханұлы. Ендік жетпеген изоляторды кісі өлтіру өт. Есесіне шынын айтқызлық. Әсет Кәрімұлы, енді істейміз. Тұрсын тауып алу керек. Шетел асып кетпесе. Тергеу тобы. Жолға шығуға дайындалсын. Тез. Рахмет. Мақсұтаға сәлем айт. Міндеттірді.
сәлеметсіздер ме? Сіздер кім боласыздар? Сәлеметсіз. Біз прокуратурадамыз. Тұрсын, Базарбайұлы өзінде ме? Жоқ, ол кісі бір сағат бұрын шығып кеткен, жиналысқа кетті. Кабинетті ашыңыз. Аша алмаймын. Бізде тінтуге ордер бар. Ашыңыз. Тезірек. Көгерлер, кіргіздер. Әсет көрім болып, қарап шықтым бәрі таза. Бекерге вақыт өткізбейік. Тезет орталыққа барып, Талғат Сейітханның айтым керек. Жарайды. Өздерің аяқтарсыңдар жігіттер, жарай ма? Жақсы. Кеттік. Кәліңіз. Міне мұнағыз. Дұрыс. Талғат Сейітханұлы, оқыс жағдайға тап болдық. Не болды? Тұрыстық па? Тұрсын. Таймерді ұрлап әкетті. Тұрсын? Иә, Тұрсын. Қызыңыздың жол апатында түсуін ұйымдастырған сол. Айттым ғой сізге, әке. Сіз не айтып тұрсыз? Қалай ұйымдастырған? Солай. Немереңізді де ұрлаған Тұрсын екеніне сенімдіміз. Қашып кету үшін пайдаланып отыр. Сол, да, дәмірді. Сүмелек, сүмелек, өз қолымен бұлдырып өлтірем. Ол жағын бізге қалдырыңыз. Тұрсын енді құтыл алмайды. Біз сонда не істеп отырмыз? Бар күшіміз салып, Дамирді іздестірмейміз. Біріншіден, біз қазір олардың нақты қайда екенін білмейміз. Ал екіншіден, 2 миллион халқы бар мына қаладан балаларыңызды іздеп табу оңай емес. Біз сонда да бір әрекет жасауымыз керек қой. Құр бостан босқа отырғанда не пайда? Егер мен немерем бірдеңе ұшырайтын болса, мен онда... Сабыр. Әке, мен оны өзіміз деп талап болам. Сабыр, сабыр. Сабыр етіңіздер. Сабырлық керек. Тұрсын өз хабарға шығады. Бірақ ешқандай дауыр оғудың керегі жоқ. Тұрсын ақымақ емес. Балаларыңызды өлтіре қоймас. Түсіндім. Ескерткеніңе рахмет. Олар бізге іздеу салып жатыр. Асығу керек. Не істейміз? Сен көлігімен шық. Мен адам көп жүретін жермен кетем. Қазір баланы қарап кел. Ол қолымызда тұрғанда шартымызды қоя аламыз. Байқа, өлтіріп алма. Тамаға бар. Қарның әшті не болы? Мә? Жүй дейм. Қарның әшқан соң жейсім. Бала аман. Жақсы. Кешке дейін күтейік. Осының әкесіне қабарласамыз. Ассалам ағалекім. Ермек, уағалекім сәлем, кел. Уағалекім сәлем. Кел, балам, төрлет. Я, анау шелекті тон көріп қой жайғас. Қысқашты бөрсіз? Я, қалың қылай. Бәрі жақсы.
сіздермен ақылдасуға келіп едім. Не жайлы? Құралайға қатысты? Иә. Оның дәрігермен сөйлескен әңгімесін естіп қалып едім. Ал? Өзіме сүйеніш болатын жігітті кездестіргім келеді дейді. Сосын ол мені керек қылмайды деп ойладың ғой. Енді менің есім керек. Оған не болып жүр? Осын түсіне алмай қойдым. Ермек, егер ер адам әйелдің жанын толық түсіне алса, мына әлемде бұл жұмыс тәртіп орнар еді. Кейде олар ойындағысын емес, мүлдем басқаны айтады. Олардың өмірге көзқарасы бөлек. Олар сезіммен өмір сүреді, жүрекке салады. Ал еркектер миға салады. Жан Құралай, сен өзіне сүйеніш болатын адамызды ит дедің бе? Солай ма? Иә. Ал оған кім сүйеніш болады екен? Үнемі қасында жүрген адам. Міне, қазір ауруханада жалғыз жатыр. Қолдау көрсететін ешкім жоқ. Сен мұндасың. Бірақ ол басқа адамды сүйем деді. Үлмек, қызда болса үмітің батылдау болып жігітім деген әнді естіп көріппін. Естіппен өзім. Егер Құралайды шынымен ұнатсаң, шынымен Құралайды жақсы көрсең, шынымен Құралайды сүйетін болсаң, жүрегін жаулап ал. Балам, біз берік екеуміз қарсы емеспіз. Иә, мен қарсы емеспін. Данияр, бейбіт. Екеуің де ұлдарымсыңдар. Соң кезде әулетіміз қырсыздан арылмай қойды. 6 жастан айырылдық. Енді міне дәмірді ұрлап келді. Туысқанның жақындығы қиын кездесін алады дейді. Білем, екеуің үнемі таты болған жоқсыңдар. Енді соның бәрін ұмытып, ынтымақты беріп, жігерлі болып. Мен бұл өмірде талай қателік жасадым. Білем, талай қателік жасадым. Бірақ отбасым десін, әрқашанда бірінші орынға қойдым. Өйткені отбасыдан артық ештеңе жоқ. Дос мақтары бізді басынып, бізден өш алмақшы. Кектен өш алмақшы. Жоқ. Біз мойынсын болуымыз керек. Иә. Бірақ көп бас қосып, қайткен күнде де дәмірді іздеп табуымыз керек. Сондықтан да жабыла жұмыла жұмыс істейік. Дәмірді бәріміз ат салысып іздеуге кірісейік. Жарай ма? Иә. Әрине. Қабинеттен ештеңе таппапты.
Енді? Артын тазылап кетіпті. Үстінен іс қозғау үшін қамауда жатқан Әсел Балғанбаеваның көгерлігі аз кетеді. Неге Әсел бәрін айтып берген сияқты еді ғой? Әсел Тұрсынның үстінен жала жабуы да мүмкін ғой. Сондықтан да барлығын анықтауымыз керек. Ол менің ұлымды ұрлап әкетті, түсінесіз? Егер осы жағдайда сіздің ұлыңыз болса, не істер едіңіз? Айтыңызшы. Дереу іздеу салыңыз. Қылмысты іс қозғалмайынша, іздеу сала алмаймыз. Оның кабинетін тексергеніміздің өзі қызмет бабын асыра пайдалану болып саналады. Мен не істейміз, Әсет? А? Қылмыстық іс қозғалу үшін менің ұлым өлу керек пе? Қалай ойлайсыз? Дәл осылай отырғаннан түк шықпайды деп ойлаймын. Әсет, керек болса, мен арыз жазуға дайынмын. Қане? Оның ешқандай қажеті жоқ. Неге? Тұрсынның адамдары барлық жерде. Барлық басқармалардан, департаменттен табылады. Біздің оған күдіктеніп жүргенімізді білсе, онда оны ұстай алмай қаламыз. Дамерден даярламыз. Сізге балаңыздың амандығы қажет қой. Әрине. Сондықтан да басқаша әрекет етуіміз керек. Тоқтаңыз. Тұрсынның адамдары барлық жерде отырған қайдан білесіз? Кезінде мен де соның адамы болғам. Не? Заң факультетін бітіріп, прокуратура жұмысқа тұрғаннан кейін, әкем маған, балам, әділ сотқа сен деді. Сонымен адамдарға көмектесіп, оларды заң бойынша құтқаруға ұмтылып жүрдім. Ол кезде жүйе дегенің не екенді білмекші. Бір кеште Тұрсынмен таныстым. Екеміз әбден іштік, әңгімелестік. Ол кезде мен жас маманмын, ал Тұрсын денсаулық сақтау басқармасының білікті маманы. Содан мен оған шешемнің ауруы екенін, басында ісік барын, кез келген сәтте өліп кетуі мүмкін екенін айттым. Ал Тұрсын маған көмектесем де уәде берді. Бірақ сол көмектескен үшін мен оған бір маңызды жұмыс жасауым керек болды. Мен келістім. Өйткені анамды ажалдан құтқарып қалуым керек болды. Тұрсын сөзінде тұрды. Анама ота жасауға көмектесті. Бір, білікті нейрохирургтармен келісіп, ота жасалды. Бірер жылдан кейін анам құлан таза аяқ кетті. Менің қуанышымда шек жоқ. Тұрсынға сол кезде әбден дән риза болдым. Бірақ оның аяғы қалай бітетінін қайдан білейін ол кезде. Рахмет. Бір күні Тұрсын келіп, мен оған қарыздар екенімді айтты. Есіме салды. Оның айтқан нәрсесін тыңдағанда дүние төңкеріліп түскендей болды. Тұрсын шетелдік тыйым салынған дәрілерді сату жөнінде құжатқа қол қоюымды өтінді. Мен бірден қарсы болып, заңға қайшы екенін айттым. Ол бірақ дегеннен қайтпады. Егер де қол қоймасаң, шешең ота жасайтын үстелден тұра алмай қалады деді. Мен біртінде батпаққа бата түстім. Тұрсынға берілетін параны мен алатын болдым. Өзі көзге түскісі келмеді. Сөйтіп бірер жыл өтіп кетті. Сол жүйенің бір мүшесі болып шыға келді. Бірде пара алып жатқан кезімде мені өзіміздің адамдарымыз ұстап алды. Өлген жерім ашық шығар деп ойладым. Бірақ Тұрсын мені құтқарып болды. Өз адамын жоғалтқысы келмейді ғой әрине. Солайша мен Тұрсынның қармағына жақсылап тұрып іліндім. Қандай бұйрық берсе де ұшытпай орындайтын болдым. Тұрсын
өте қатыгез адам. Ал сізге қазір біз қалай сене аламыз? Иә. Тұрсынның әйел қайтыс болған кезде үстеріңіздің іс қозғалғанымыз естеріңізде ме? Иә. Тергеуден мен жүргізгем. Тұрсын сізді қамауға бұйрық берген. Данияр Әлімханды. Бірақ мен сіздің Тұрсынның әйеліне ешқандай қастандық жасамағаныңызды білдім. Сосын айғағымыз жеткіліксіз деп істі жауып тастадым. Бірақ Тұрсын онымен тоқтаған жоқ. Сізден кек алу үшін әйеліңізді жол апатына түсірді. Сіз оны да біледі екенсіз. Білгем жоқ. Біз сенімен оған жол бермесем, Тұрсын талай адамның түбіне жетті. Оның былықтарын тоқтататын уақыт жеткен сияқты. Гүлді сен әкелдің ба? Иә. Yeah. Рахмет. Ішке неге кіргізбедің? Дәрігер екеуің сөйлесіп жатқандарыңды естідім. Сен оған сөйлесіп болар адам керек дедім. Онда мен керек етпейді деп кетіп қалдым. Сүйесің бәрін? Білмейм. Отадан кейін бойымда түсініксіз жағдайлар болып жатыр. Бұрын ойламаған нәрселерді сезіп жүрмін. Білесің бі, ішімде тағы бір адам пайда болған сияқты. Кейде мен үшін сөйлейді, ал кейде мен әңгімеге тартады. Сен менің не айтып тұрғанымды түсіндің ғой, ә? Түсініп тұрмын. Саған табысы мол, дәулетті жігіт керек. Ал базардағы қарапайым жігітті ешкімге керегі жоқ. Мен олай демедім, Ермек. Сен мен мүлдем түсінген жоқсың. Түсініп тұрмын. Сен дұрыс айттың. Екеуміздің арамызда ештеңе болған жоқ. Болмайды да. Жаңа жүріп, сені бір жол өте өзгерді жүріп. Тезірек сауып шығып, бақытты болуына тілектес болмын. Ермек. Тоқтай тұршы, Ермек. Көмектесіңіз. Тап қалды. Жан сақтау бөлімі дайындаңдар, тез. Құралай, құралай. Тез апарыңыз. Қайда? Алло? Иә, тыңдап тұрмын. Ұлым қайда менің? Аман ба? Балан қасымда. Әзірше тірі. Бірақ кез келген сәтте жағдайы қиындап кетуі мүмкін. Осыдан көр де тұр. Олыма бірдеңе болатын болса, мен сені тауып аламын және өз қолыммен өлтіремін. Түсіндің бе? Ант етемін. Сен айғайлама маған. Мұқият тыңдап ал. Ешкім білмейтін болсын. Елден кетсем ғана балаңды қайтарамын. Ал егер мені ұстайтын болса, балаң өледі. Ұқтың ба?
Я түсіндім. Түсіндім, тек. Не болды, Таня? Ол бізден елден кетуге кедергі жасайтын болсаңдар. Оның екінші көрмейсің дейді. Не дейді? Егер ұстайтын болсақ, бітті. Дан бері өледі. Ой, құлаймай. Әсет, не істейміз? Не істеуге болады? Кете берсін. Халық қалай кете берсін? Я, қалай, оған не болды? Қорқат, нештеңе жоқ. Талып қалған. Қобал жоған қой? Көрілім бұны. Әрине, біз оны бір-екі сағаттан кейін палатасына ауыстырамыз. Сол жерде күтсеңіз болады. Жүріңіз. Жүріңіз. Халат киіп алыңыз. Жоспар бойынша істейміз. Бір сағаттан кейін хабарласам. Баланы не істейміз? Мүмкін әкесіне қайтарармыз. Бұлай істе. Баланы ешкім таба алмайтындай жасыр. Сонда ғана мені ешқашан ұмытпайтын болады. Түсіндің бе? Иә. Yeah. Ойластырып жүрген шығар. Біз не істеп отырмыз өз? Жүргізді, дәл қазір бар біздейкіш. Бізге хабарласқаныңызды білсе, Тұрсын ұлыңызды қайтармайды. Ал үздегі уақыт жоқ. Жағдайды біз емес, Тұрсын бақылап отыр. Сол. Алло? Алло? Тыңдап тұрым. Дамир қайда? Алло, Дамир қайда? Жоқ, олай істей көрме. Сен маған ұлымның қайда екенін айтам дегенсің. Қайда? Қайда менің ұлым? Иә? Жоқ, Тұрсын. Ұлымды қайтарыңызшы өтінем. Титтейді болса, адамгершілік сезіміңіз болса. Өтінем, айтыңызшы. Иә, иә. Қарғыс атсын сен, ұқтың ба? Өлі қал, ұқтың ба? Дамир. Сабыр, Дамир, сабыр.
біледі кім жылағанын күлгенін жүрегінің жүдеп қайта түлеп жүргенін сан өмірді сынағаны түзіп соғады жүрек жасыру Серлер